Қазір кез келген қажетті затымызға онлайн дүкендер арқылы тапсырыс бере аламыз. Мәселен, сізге кітап керек болса, оны арнайы сайт арқылы сұраныс жасау жеткілікті. Қажетті техникаңызды алғыңыз келді ме, оны да арнайы сайт арқылы тапсырыс бере аласыз. Алайда бұл заттар елімізде заңды түрде сатыла ма? Олардың сәйкестік сертификаты бар ма? Көпшілік осы жағын біле бермейді. Кәсібіңізді сайт арқылы онлайн түрде жүргізе аласыз. Бастысы бизнес-жоспар, қаражат және сататын өніміңіз дайын болса болғаны. Сондай-ақ нарыққа шығарылатын әрбір зат арнайы зертханада сынақтан өтіп, сәйкестік сертификаты берілуге тиіс. Дей тұрғанмен елімізде бұдан жалтарып заңсыз жолмен сұр сертификат сатып алатындар көбейген. Біздің нарықта да көп нәрсе сертификатсыз, мысалы Қытайдан алып келеді, тек қана осылай сата береді. Бірақ бізде ол жақта қатты қарамаған үшін көбі арзанырақ сертификаты жоқ нәрселерді де осындай қолдана береді. Сондықтан да жаңағы кофейня қолданатын әрбір продукт, бұл тағам болсын, кофе болсын, сүт, сок болсын, әрбірлі напитоктар болсын, әрқайсында сертификат қажет. Олсыз жұмыс істеуге және бұл тағамдарды, продукттарды сатуға болмайды. Биыл мемлекеттік бақылау бойынша әртүрлі бағыттағы 1326 компания тексерілді. Оның ішінде 865-і заң бұзған. Олардың қатарында зергерлік бұйымдар, өлшеу құралдары, тамақ өнімдері, ойыншықтар және парфюмерлік косметикалық заттармен айналысатын кәсіп түрлері бар. Сұр сертификаттар қауіпсіздігі бойынша тәуекел аймағы. Бұл сұр сертификаттар бұл өнімдегі сәйкестігі бағалау туралы бірдей құжаттар. Олар тек заңсыз жолмен сынақтарсыз берілген, сондықтан өнімнің адам өміріне және денсаулығына зиян келтірмейтіні кепілдігі берілмейді. Бүгінде консалтингтік компаниялар сәйкестікті растайтын арнайы құжаттарды жылдам алуға көмектеседі. Соның салдарынан онлайн тапсырыс берген өнім сапасыз, нашар болып келеді. Мұндай жағдайда тұтынушы жиі зардап шегеді екен. Бүкілі нақты әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде нақтылап көрсетілген және бұнда яғни айыппұлдар қарастырылған. Сәйкестік бағалау, аккредитациялау туралы, яғни Қазақстан Республикасының заңнамасының талаптарына сәйкес, яғни жүзеге асыру керек. Бұны орындамаған жағдайда айыппұл және де оның былайша айтқанда, егер де қандай да бір лицензиясы болса, лицензиясын тоқтатып тастауына дейін сондай шаралар, әкімшілік жазалар қолданылуы мүмкін. Сертификаттаудың негізгі мақсаты азаматтардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігін қамтамасыз ету, сондай-ақ тұтынушылардың мүддесін қорғау. Мамандар кейбір компания басшылары қарапайым азаматтардың мүддесі ескермей, осы маңызды саланы пайда табу көзіне айналдырады деген пікірде. Сол себепті кез келген өнімге тапсырыс бермес бұрын оның жапсырмасын мұқият оқып, тексеріп алыңыз.